2020 жылға қарай Өзбекстан мен арадағы сауда айналымы 5 миллиард долларға жетуі тиіс. Соны мүлтіксіз іске асыруда екі ел үкіметі мен парламентінің рөлі зор. Өзбекстанның заңды Олий мәжіліс спикері Нурдин Джон Исмаиловпен кездесуінде парламент сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев солай деді. Сондай-ақ ол біздің елдердің белсенді қарым-қатынасы тұтас Орталық Азияның экономикалық дамуы, тұрақтылығы мен қауіпсіздігінің кепілі екендігін айтты. Кездесу барысында сауда экономикалық, көліктік, транзиттік және гуманитарлық байланыстарды да нығайтуға дайын екендер жеткізілді.